астрономдар Хаббл ғарыштық телескобы көмегімен полсу күштері қиратып бастаған соң қарағұрдымға жұтылып кеткен жұлдыз ғұмырының соңғы сәттерін толық жазып алды. Паршаланған жұлдыз бізден 300 миллион жарық жылында. Бірақ астрономдар жарықты талдау арқылы оқыс оқиға айғақтарын жинау үшін Хабблдың керемет ультракүлгін сезімталдығын пайдаланды. Хаббл деректері қарағұрдымды айналатын өлшемі күн жүйесінде құймақ пішінді өте жарық ыстық газ облысын тапты. Шудаланған газ бір кездері жұлдыз болған. Әдетте астрономдар қирау оқиғасының өте жарқын бастапқы кезеңінде бірнеше бақылау алады. Бірақ қуатты соқтығысудың жақындығы мен жарықтығы Хабблға ультракүлгін деректерді әдеттегіден ұзағырақ жинауға мүмкіндік берді. Бұл ғалымдар үшін болып жатқан оқиғаның моделін жасап, сосын оны Хабблдың көргенімен салыстырудың сирек мүмкіндігі. Белгілі мен белгісіздің мұндай дәл қиылысқан тұсы ғалымдарды ерекше қызықтырады.